Үндістанда коронавирус жұқтырғандар 20 миллионнан асса да жалпыұлттық карантин жарияланбады. Премьер-министр Нарендра Моди үкіметі экономиканы күйретеді деген қауіппен локдауннан қайта-қайта бас тартып жатыр. Соңғы мәліметтерге қарағанда Үндістанда ковидтен 220 мыңнан астам адам қайтыс болды. Бірақ ресми статистикаға көпшілік сенбейді, себебі крематорийлер вирус құрбандарының мәйіттерін өртеп үлгере алмай жатыр. Айта кетсек, сәуірдің 30-ында бұл мемлекетте COVID-19 диагнозы 402 мың адамға қойылды. Ал өткен тәулікте 382 мыңнан астам жұқтырып, 3780-і жан тәсілім еткен. Пандемияның зардабын азайту үшін көптеген штат толық карантиннен бастап, коменданттық сағатқа дейін түрлі шектеу шараларын енгізіп жатыр.